Армысыздар достар, топтар теориясына кірісіп атты сабақтар топтамасынан кезекті сабағына қош келдіңіздер. Осы сабақта ауыстырулар туралы айтатын боламыз. Ауыстырулар топтың маңызды мысалы болып табылады. Кез келген топ ауыстырулардың кейбір тобына изоморфты болады деген Кейли теоремасы бар. Біз оны кейінгі бір сабақтарда дәлелдейтін боламыз. Анықтама оқып түсініп алыңыздар. Анықтаманы 3 элементтен құралған жиын арқылы түсіндіріп көрейік. Осы жиынның элементтерін өз-өзіне бір мәнді бейнелейтін бейнелеу ауыстыру болып табылады. Мысалға осы ауыстыру. Ауыстыруды жазу үшін екі жолдан тұратын матрицаны қолданады. Матрицаның бірінші жолына жиынның элементтерін тізіп жазады, ал екінші жолына осы элементтерге сәйкес келетін бейнелерді тізіп жазады. Бұл ауыстыру үш элементтен құралғандықтан үшінші дәрежелі ауыстыру деп атайды. Барлық элементтер өз-өзіне бейнеленуі де мүмкін. Онда бұл алмастыруды теңбе-тең алмастыру деп атайды. Теңбе-тең алмастыруда қайталаймыз, әр бір элемент өз-өзіне бейнеленеді. Және ол алмастыруды әдетте эпсилон әрпімен белгілейді. Ал жалпы жағдайда n-ші дәрежелі ауыстыру туралы айтуға болады. Оны қысқаша былайынан белгілейді. Мысал қарастырайық. Сонымен екі элементіне қолданылған робер алмастыруының нәтижесін табу үшін бірінші жолдағы 2-нің астында қандай сан тұрғанына назар аударамыз. Нәтижесі 3 болып шығады. Дәл сол секілді бір элементіне робер алмастыруын қолдануға болады. Ол кезде нәтиже 2 болады деп айтамыз. Анықтама оқып алып түсініп алыңыздар. Мысал қарастырайық. Робер мен сигма 1 ауыстыруларын көбейтейік. Көбейтуді орындамастан бұрын мына бір белгілеуге назар аударайық. Қазір және бұдан былай бірінші көбейткішті ішкі функция деп, ал екінші көбейткішті сыртқы функция деп қабылдайтын боламыз. Бұны айтып отырғаным, кейбір оқулықтарда көбейту реті керісінше. Бірақ біз осы көбейту ретін қолданатын боламыз. Былайша айтқанда, біз көбейтуді солдан оңға қарай орындайтын боламыз. Сонымен ро 1 және сигма 1 ауыстыруларын көшіріп жазайық. Бірінші жолдың элементтерін көшіріп жазып алайық және сол жақтағы ауыстырудан бастап көбейтуді орындаймыз. Сонымен 1-дің астында 2 тұр. Ал екінші ауыстыруда 2-нің астында 3 тұр. Сол себепті 1-дің астына 3 жазамыз. Бірінші ауыстырудың екінші элементіне назар аударайық. Ол 3-ке бейнеленіп тұр, ал 3 өз кезегінде 2-ге бейнеленіп тұр. Сол себепті 2-нің астына 2-ні жазамыз. Робер ауыстыруының үшінші элементіне назар аударайық. Ол 1-ге бейнеленіп тұр. Ал сигма 1 ауыстыруында 1-ге бейнеленіп тұр. Сол себепті 3-тің астына 1-ді жазамыз. Теорема оқып түсініп алыңыздар. Дәлелдемесін келтірейік. Сонымен F және G ауыстыруларының көбейтіндісі ауыстыру болатындығын дәлелдейік. F және G анықтама бойынша биекциялар. Онда G биекция болған соң C жиынынан алынған кез келген Z элементі үшін B жиынынан оның түп бейнесі, яғни Y табылады. Ал F биекция болған соң B жиынынан алынған кез келген Y үшін A жиынынан оның X түп бейнесі табылады. Осы екі тұжырымнан
C жиынындағы кез келген Z элемент үшін A жиынынан X тіп бейнесі табылады деп айталамыз. Яғни F және G ауыстыруларының көбейтіндісі сюрекция. Екінші, F биекция. Сол себепті A жиынынан алынған кез келген әртүрлі X1 және X элементтері үшін олардың бейнелері әртүрлі болады. Және де G биекция болған соң, B жиынындағы X1 мен X2-ке сәйкес әртүрлі бейнелердің C жиынындағы бейнелері де әртүрлі болады. Бұл жерден F және G ауыстыруларының көбейтіндісі инъекция деген қорытындыға келеміз. Бір мезгілде сюрекция және инъекция болатын бейнелеу ол биекция деп аталады деді. Сол себепті F және G ауыстыруларының көбейтіндісі өзара бір мәнді бейнелеу екендігі шығады. Ал теореманың шарты бойынша F пен G ауыстыру болғандықтан A және B және C жиындары бір жиын болып табылады. Олай болса, F пен G көбейтіндісі жиынды өз-өзіне бір мәнді бейнелейтін бейнелеу, былайша айтқанда ауыстыру теорема дәлелденді. Келесі теорема, оқып түсініп алыңыздар, дәлелдемесін келтірейік. Сонымен топтың шарттарын тексерейік. Үшінші теоремада ауыстырулардың көбейтіндісі ауыстыру болатындығын дәлелдеген едік. Былайша айтқанда, ауыстырулар жиынында көбейту операциясы анықталған. Келесі шарт, бейнелеу дегеніміз функция, ал үш функцияның композициясы ассоциатив болатындығы туралы теорема бар. Сондықтан бұл тұжырым дұрыс. Келесі шарт, ауыстырулар жиынында бейтарап элемент табылады. Нақты айтқанда ол теңбе-тең ауыстыру. Себебі ауыстыруды теңбе-тең ауыстыруға көбейтетін болсақ, ол келесі жазуды білдіреді. Ал алдында айтқандай теңбе-тең ауыстыру ол элементтің өзін қайтарады, сол себепті нәтижесі пи болады. Тағы бір жағынан теңбе-тең ауыстыруды ауыстыруға көбейтетін болсақ, ол келесі жазумен пара-пар. Теңбе-тең ауыстыру элементтің өзін қайтаратын болғандықтан нәтижесі тағы да. Және соңғы шарт, ауыстыру өзара бір мәнді бейнелі болған соң оған кері табылады. Яғни топтың барлық қасиеттері орындалады екен, олай болса теорема дәлелденді. Мысал қарастырайық. Үшінші дәрежелі ауыстырулар жиыны берілген, осы жиынның кейлі кестесін құрайық. Теңбе-тең ауыстыру бейтарап элемент болған соң, бірінші жолмен бірінші бағанды толтырып қойдық. Басқа көбейтулерді орындайық. Сонымен екі ауыстыруды көшіріп жазып алайық. Көбейтудің түсіндірмесін келтірмейміз, өздеріңіз қарап тексеріп отырыңыздар. Ал бұл көбейтуді алдыңғы мысалда көрсеткен болатынбыз, тек нәтижесін кестеге жазып басқа көбейтулердің
орындалуын келтірмейміз, тек нәтижелерін жасаймыз. Оларды өздеріңіз орындап тексеріп көріңіздер. Алдыңғы сабақтардың бірінде үшбұрышқа қатысты диедр тобының кестесін құрған едік. Енді осы екі кестені салыстырып көріңіздер. Былайша айтқанда, бұл екі топ бір-біріне изоморфты. Келесі мысал. Бұл мысалда ауыстырудың дәрежелерін сана берейік. Мысалға, Робер ауыстыруының дәрежелерін санайық. 0-ші дәреже анықтама бойынша бейтарап элементке тең. Бұл жерде бейтарап элемент тең-бе-тең ауыстыру екендігін ұмытпайық. Ал 1-ші дәреже сол ауыстырудың өзіне тең. Ал 2-ші дәрежені табу үшін ауыстыруды өз-өзіне көбейтеміз. Кестеге назар аударайық. Нәтижесінде ρ2 ауыстыруын аламыз. 3-ші дәрежесін табу үшін 2-ші дәрежесіне тағы бір рет ауыстыруды көбейтуге болады. Ал 2-ші дәреже дегеніміз ρ2. ρ2 мен ρ1-ді кесте бойынша көбейтетін болсақ, тең-бе-тең ауыстыру аламыз. Осылайша дәрежелерді есептеуге болады. Келесі сабақта ауыстырулар тақырыбын жалғастыратын боламыз. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.